Көршілер бақылауы Алматы облысында былтыр қазан айында осындай атаумен ауқымды шара басталған болатын. Облыс орталығы Талдықорғаннан бастау алған жұмыс іле-шала өңірдің халқы тығыз қоныстанған еңбекші қазақ, іле, талғар және қарасай аудандарында да жалғасын тапты. Содан бері облыс бойынша 1250 арнайы шақырылым түсіп 800-ге жуық әкімшілік хаттама толтырылған. Олардың арасында ұрлық пен тонау қылмыстарын ашуға септігі деген дәлелді айғақтар да бар. Бұл шараға енді облыстың барлық аймақтары қамтыла бастады. Көршілер бақылауы шарасына Текелі қаласының әлеуметтік сала қызметкерлері белсене қатысуда. Қоғамдық тәртіпке нұқсан келген жерден жедел хабарлама жеткізген мұндай азаматтардың бір тобына заттай сыйлықтар тапсырылды. Көршілер бақылауы көпшіліктің көмегіне сүйенетін шара, сондықтан келеңсіз жайттерге қарсы күресте тұрғындардың да қол ұшын беруі қуантып отыр, дейді полиция қызметкерлері. Телефон шалған кезде біз сұрамаймыз. Кім телефон шалып отыр, аты жөнің кім, қайда тұрасың дегенде. Бұлар звондайды, айтады, осындай жерде осындай жаңағыдай құқық бұзылушылық болып отыр, не болмаса қылмыс болып отыр дейді. Соған мүлдем біз арнайы бір экипажымыз бар, үш қызметкерменен телефон хабарлама түсіменен сол берілген бағытқа баратты, ізін суытпай жаңағыдай тәртіп құқық бұзушылық болса оны әшкерелейді, не болмаса қылмыс болып жатқан болса ізін суытпай қылмыскерді тұтқандайды.